Ақтаулық бір жасар бүлдіршінге көмек қажет. Бұдан 8 ай бұрын есінен танып жан сақтау бөліміне түскен кішкентай Тимур қазір мүгедек болып қалды. Ол әлі күнге буындарын ұстай алмайды. Сәбидің анасы бұған дәрігерлерді кінәлап отыр. Сіріспе, көкжөтел мен сары ауруға қарсы екпеден кейін балам осындай жағдайға душар болды, дейді Ақтоты Жексенбаева. Ал дәрігерлер бүлдіршіннің кезекті екпеге дейін менингоэнцефалит дертімен науқастанғанын айтуда. Ал екпе сол ауруды қоздырған. Ақтотының бұл жағдайға кімнің айыпты екенін анықтап, ақ қарасын ашуға шамасы жоқ. Бар үміті баласын аяғынан тұрғызу. Осы мақсатта қазір шетелдік дәрігерлермен кеңесіп, баласын өзге елде емдету жолын қарастырып жатыр. Алайда бар мәселе қаржы тапшылығына тіреліп отырғандықтан қайырымды жандардан көмек сұрайды. Сап сау баланы енді міне бас ұстамайды, отырмайды, жүрмейді. Тым жақсы бала, қазір жүгіріп жүретін бала жатыр деп. Тексермеген бізде бары жоқ. Біз негізі 3 ай сары болдық, 3 ай. Соны сары болғаны өзі біздер больницаға жатқызу керек еді, емделу керек еді. А біз үйде емделдік. Бұл екпемен қатыстығын жоқтығын бұл дәлелденді, медициналық дәлелденді. Себебі инфекциялық ауруханасында жатқан кезеңінде тек қана біздің облыстық деңгейде емес, тек республикалық деңгейдегі мамандар шақыртылып, бұл бала кеңес алынды. Бұл баланың негізгі нақтамасы, диагнозы вирустық инфекция, бұл баланың ми зақым, миына зақымдалған. Соның әсерінен бүгінгі жағдай, асқыну жағдайлары әлде бар. Соңғы республикалық мамандардың қорытындысы бұл балаға әлде алдағы уақытта тек қана оңалту емін қажет етеді. Сондықтан бүгінгі таңда ата-анасы мен біздің тарапымыздан, басқарма тарапынан бұны Астана қаласындағы республикалық балаларды оңалту орталығына, неврологиялық бөліміне жолданып отыр.